Алматыдағы Рахат базарының 300 кәсіпкері электр қуатынсыз отыр. Соның кесірінен саудагерлердің шығыны 20 миллион теңгеден асқан. Себебі әрғайсы тоқ көзін бөлетін қондырғыларды пайдалануға мәжбүр. Базар төңірегіндегі дау 5 жылдан бері шешілмей келеді. Шахар басшысының тұрғындармен кездесуінде базар әкімшілігінің өкілі бір жылға жуық уақыт электр қуатынсыз қалғанын айтып тағы шағымданды. Алайда қала әкімі нысанда кәсіпкерлерге ешқандай мүмкіндік қарастырылмағанын, санитарлық талаптарға сай емес екенін ескертті. Қазір екі тарап сот шешімін күтіп отыр. Мына қақаған аязда қазір кәсіпкерлерге бір жаңағы электр жарығына қосылуға ықпал етуіңізді сұрап келіп отырмын. Жазған шағымдарым департамент полицияда, қалалық прокуратурада, бас прокуратурада бәрінде қаралып жатыр, бірақ өкінішке орай ешқандай шешім жоқ. Сотқа барғаннан кейін соттың ішінде шешім күтеміз сізден, менде. Бірақ менің ойым, бұндай базарлар қалада болмау керек. Жер қаланың жері. Ең осы Алматыда көрген 56 базардың ішінде ең нашары ТКМ компаниясының базары.